шығыс қазақстан облысында бір азаматтан бірнеше қару жарақ тәркіленді тексеріс кезінде ұлан ауданының тұрғынынан қару түрлері оқ дәрілер табылған тәркіленген 4 мылтықтың да құжаты жоқ олардың арасында 16 алтыншы калибрлі тегіс саңлаулы шолақ қару мен бесінші калибрлі мылтық бар елу жастағы күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдар басталды оның заңсыз қару жарақтары қандай мақсатта ұстағаны анықталып жатыр